Барлығыңа сәлем. Бізде 3-ші курстарға, яғни волт басталды. Соған дайындық ретінде әртүрлі тесттарды, әртүрлі кейстарды талдайтын боламыз. Ал бастайық. Асқазан ішек жолындағы көмірсулардың қорытылуына қатысатын фермент дейді. Яғни асқазан ішек жолдарында көмірсулардың қорытылуына қатысатын фермент. Мына жерде глюкокиназа, альфа-слики амилаза, аминопептидаза, липаза, карбоксипептидаза дейді. Яғни әр ферментті жеке-жеке қарастырайық. Емші липазадан бастайық. Липаза білеміз, триацилглицеридтерді неге дейін ыдыратады? Глицерин және де май қышқылына дейін ыдыратады. Яғни бұл жауап келмейді. Келесі бізде қандай? Аминопептидаза дейді. Ол яғни пептид, белок, солардың амин қышқылдарын не істейді бізде ыдыратады екен. Оның амин қышқылдарын именно аминді ұшынан. Аминопептидаза тұр, сондықтан да аминді ұшынан ыдыратады. Ал карбоксипептидаза дәл солай, бірақ та карбокси тобынан, яғни соғаш топ ұшы жағынан не істейді екен? Ыдыратады екен. Яғни бұл екеуі бізге келмейді. Бұлар белокқа қатысты. Келесі бізде глюкокиназа. Яғни глюкокиназа дегеніміз ол не істейді? Глюкоза 6 фосфатқа айналдырады. Киназа деген сөзді естісеңдер, ол АТФ-тан, АДФ табу арқылы фосфор тобын қосатын фермент болып табылады. Яғни глюкокиназа глюкозаға фосфор тобын қосу арқылы глюкоза 6 фосфатқа айналдырады. Яғни бұл бізден не істейді екен? Келмейді екен. И қалды бізде альфа-слики амилазасы. Яғни бұл ауызда келседі. Ол яғни көмір суды, яғни мысалы крахмал дейік, крахмалды декстрин соғанға дейін ыдыратады. Декстрин. Яғни бізде жауап қайсы болады екен? Альфа-слики амилазасы болады екен. Келесі бізде қабырға қабатындағы көмірсулардың қорытылуына қатысатын жіңішке ішек ферменті. Яғни жіңішке ішектің қабырғасында көмірсуларды ыдыратуға қандай фермент қатысады? Яғни емір талдайға. Бізде фосфолипаза. Яғни фосфолипаза оның қызметіне фосфолипидтерді яғни ыдыратады. Фосфолипидтерді ыдыратады екен. Яғни бізде фосфолипаза А бар және С бар. Ол арғари арахидон қышқылы сүліп, өзіндік белгілі бір процестерге қатысып кетеді. И гексокиназа. Киназа деген жерде айттық қой, фосфор тобын қосады. Яғни глюкозадан глюкоза 6 фосфатты түседі. Глюкоген киназа сияқты ғой, екеуінің функциясы бір. Липаза айтып кеттік, ол липидтерді ыдыратады екен. Лактаза. Яғни лактаза ол лактозаны неге ыдыратады? Глюкозаға ыдыратады. Және де галактозаға ыдыратады. Глюкозаны галактоза ыдыратын ол бізде лактаза. Және фосфорилаза. Яғни фосфорилаза, гликоген фосфорилаза дейді. Ол гликогенді ыдыратуға асатын. Гликогенді глюкоза 1 фосфат. Гликогеннен глюкоза 1 фосфат табады екен. Осылай неге қатысады? Көмірсудың ыдырауына қатысады. Гликогеннің ыдырауына қатысады. Енді қабырға қабатындағы фермент қайсы болып табылады? Ол бізде яғни лактаза екен. Дұрыс жауабы лактаза. Келесі сұрақ. Асқазан ішек жолындағы дисахаридазаларға мыналар жатады дейді. Дисахаридазалар. Фруктокиназа. Оның қызметіне фруктокиназа айттық, киназа, яғни фруктозаға фосфор тобын қосу арқылы фруктоза 1 фосфат алады. Сахараза. Яғни не істейді? Сахарозаны не істейді? Ыдыратады. Глюкозаға және фруктозаға ыдыратады. И глюкокиназа. Ол айтылып кетті жаңа, глюкозаға фосфор тобын қосу арқылы глюкоза 6 фосфат алады. Фосфодиэстераза. Ол не істейді? ЦАМФ-ті және ЦГМФ-ті ыдырату арқылы АМФ алады және де ГМФ алады. И альфа-амилаза. Айтып кеттік, жаңа көмірсуды дисахаридтерге дейін ыдыратады.
Енді бізде асқан шек дисахаридаза барына қайшы дисахаридаза, яғни дисахарид. Міне, ол бізде сахараза екен. Одан бөлек бізде лактаза бар, мальтаза деген дисахаридаза бар. Келесі сұрақ. Панкреатикалық альфа-амилаза крахмалды ыдыратады. Негізі крахмалды ыдыратады. Қандай байланыстарды ыдыратады екен? Ол бізде 1D альфа 1D4 гликозидтік байланысты ыдыратады. Дұрыс жауабы осы болады. Келесі сұрақ. 1 жастан 1,5 жасқа дейінгі балаларға арналған көмірсуларға күнделікті қажеттілігі. Тәулігіне неше грамм қажет оларға? Бізде дұрыс жауабы 15-16 грамм екен. Яғни 15-16 грамм тәулігіне қажет болады. Гексокиназа ферменті реакцияны катализдейді. Қандай реакцияны катализдейді? Айтып кеттік, киназа фосфор тобын қосады. Гексокиназа, яғни глюкозаның глюкоза 6 фосфатқа дейін фосфорлануы. Ол глюкоза гексокиназа ферменттің қызметі. Так, енді келесі сұрақ. Гликоген. Гликоген ол бізде не? Гетерополисахарид па, гомополисахарид па, олигосахарид па? Гликоген ол бізде гомополисахарид, яғни бірдей полисахаридтерден тұрады. Одан бөлек бізде целлюлоза жатады, крахмал, гомополисахаридтер жатады. Ал гетерополисахаридтерге не жатады? Ол бізде яғни гиалурон қышқылы, хондроитин, сульфат жатады. Дисахаридтерге айтылған сахароза, мальтоза, лактоза жатады екен. Гликоген процесіне яғни қандай фермент қатыспайды? Глюкокиназа. Бана айтылып кетті, ол. Оның қызметі айтылып кеткен. Глюкокиназа, яғни глюкозаны глюкоза 6 фосфатқа айналдырады, и тармақталған фермент дейді. Тармақталған фермент мына жерде айтқысы келіп тұрған, яғни бізде гликоген тармақтардан тұрады, тізбектерден тұрады, сол тізбекті өзгертетін фермент. Яғни оған жатқызамыз, яғни амило альфа 1D4, 1D6 гликозил трансфераза. Гликозил трансферазаны жатқызамыз. Яғни тармақты өзгертеді. Келесі гликоген синтаза. Яғни гликоген синтаза оның қызметі. Ол не істейді бізде? Яғни бізде УДФ бар, УДФ глюкозаны тізбек соңына қосады. Яғни тізбектің соңына қосады. Келесі гликоген фосфорилаза. Ол бізде не істейді? Яғни гликоген фосфорилаза гликогеннен глюкоза алады. Яғни гликогеннің ыдырауына қатысады. Келесі фосфоглюкомутаза. Ол не істейді бізде? Глюкоза 6 фосфат, глюкоза 6 фосфаттан глюкоза 1 фосфатты алады. Яғни глюкоза 6 фосфаттан глюкоза 1 фосфатты айналдыратын фермент, ол фосфоглюкомутаза екен. Енді гликогенез процесіне қатыспайды. Яғни гликоген синтезіне қатыспайды. Ол не екен бізде? Яғни гликоген фосфорилаза екен. Ол керісінше не істейді? Гликогенді ыдыратады. Так, келесі. Так, гликоген синтазасының белсенді түрі дейді. Ол қайсы? Так, енді қарайық. Бізде протеин киназа деген фермент бар. Қараңдар. Протеин киназа. Протеин киназа. Киназа дегеніміз не дедік? Яғни протеин белок, киназа ол АТФ-ті пайдалану арқылы фосфор тобын қосады деген сөз, дұрыс па? И мына жерде қараңдар. Гликоген синтаза дейді, қараңдар. Гликоген синтаза. И бар гликоген фосфорилаза дедік, гликоген фосфорилаза. Енді қарайық. Протеин киназа айттық, АТФ-ті қосады. АТФ-ті қосу арқылы оның фосфор тобын алады. Адесілді наған фосфор тобын жалғау арқылы не істейді? Наның гликоген синтазаның тежелін алып келеді. Ал мына жақта АТФ-ті қосу арқылы
адефонат оның фосфор тобын алады, гликоген фосфорилазаның керісінше активтелуіне жасайды. Яғни гликоген синтезаның белсенді түрі қайсы екен? Фосфорланбаған түрі. Фосфорланбаған түрі. Ал фосфорланған түрі болса, значит ол тежелген түрі болады. Ал керісінше гликоген фосфорилазаның белсенді түрі ол фосфорланған түрі болады, ал белсенді емес түрі ол фосфорланбаған түрі болады. Яғни осылай бізде реттеліп тұрады екен, гликогеннің ыдырауы немесе синтезі осылай реттеліп отырады. Келесі бізде глюкозаның СО2H2O соңғы өнімдеріне дейін толық аэробты ыдырауы аталады. Не деп аталады? Ол бізде яғни дихотомиялық жол. Дихотомиялық жол деп аталады. Енді келесі яғни мынандай ситуациялық жағдаяттар, ситуациялық тапсырмалар. Бірінші тапсырма. Жұқпалы және суық тию кезінде организм қорғаныс реакциясы гипертермия, яғни температураның жоғары болуы. Яғни дене температурасы жоғары болып табылады. Бұл жағдайда адамның жалпы сезімі нашарлайды дейді. Жоғары температурада белоктардың қасиеттерінде не өзгеретінін сипаттаңыз дейді. Не өзгереді? Қарайық. Бізде яғни температура 2-3 градустың өзгергенде, 2-3 градустың өзінде белоктың несіне ұшырайды? Белок денатурацияға ұшырайды. Денатурация. Яғни белоктың құрылымдық бұзылысы, яғни бізде 4 құрылым бар, 4-тен 3-ке түседі, 3-тен 2-ке түседі, 2-ден 1-ге дейін, яғни түсіп конформациясы, белоктың конформациясы өзгереді. Қандай белок ол бізде ферменттің құрамына кіреді, ол неге кіреді? Құрылыс материал ретінде қатысады. Енді бізде оның катаболикалық процестердің барлығы төмендеуіне алып келеді, яғни денатурация болғаннан кейін ферменттің белсенділіктері төмендейді. Осылай бізде не дамиды? Яғни адамның жалпы сезім нашарлауы осылай дамиды екен. Ол яғни денатурациямен байланысты. Келесі, қарқынды физикалық жұмыс кезінде мәтісте энергия алу үшін глюкозаның ОТС тотығы жүреді және сүт қышқылы жиналады. Бұлшықет жұмысы мұндай жағдайларда 1-2 минуттан, яғни бұлшықет жұмысы 1-2 минуттан аспайды мұндай жағдайда. Бұлшықет жасушаларының жұмысын тоқтату себептерін атаңыз дейді. Яғни бізде мына жерде айтып тұр, анаэробты, яғни оттегісіз тотығу жүреді. Ол кезде бізде сүт қышқылы, яғни лактат жиналады. Лактат жиналды. Лактат ол бізде, яғни сүт қышқылы деп тұр. Қышқыл болғандықтан ол бізде қышқылдық ортаның төмендеуіне алып келеді. Ацидозды дамиды. Ол не істейді? Белоктың жұмысының бұзылысына алып келеді. Оның конформациясының өзгерісіне алып келеді. Бізде белок қай жерде бар? Мембранада кездеседі. Яғни мәтістің мембраналарында кездеседі, соның бұзылысына алып келеді. И белок қайда кездеседі? Ол ферментте кездеседі. Яғни глюкозаның тотығуына қатысатын ферменттердің тоже конформациясының өзгерісі, функциясының төмендеуі энергия тапшылыққа алып келеді. Энергия төмендеуіне, энергия тапшылыққа алып келеді. Осылай бізде бұлшықет өзінің арғы жұмысын жасауға қабілетсіз болады. Барлық себебіне осылай pH төмендейді, белоктардың конформациясы өзгереді, мембранада ферменттердің энергия жетіспейді. Солай бұлшықет арғы жұмысын жасай алмайды. Келесі, патогендік бактериялар Clostridium perfringens тіндердің некрозы пайда болатын газ гангренасының қоздырғыштары болып табылатын анаэробтар. Олар глициннің карбоксил тобында пептидтік байланыстың гидролизін тиімді катализейтін ферментті шығарады дейді. Пептидтік байланыстың гидролизін тиімді катализейтін ферментті шығарады. Бұл бөлінетін фермент бактериялардың адам тініне енуіне көмектеседі екен. Енді мынандай сұрақ болу керек. Негізі бұл бөлінетін фермент бактерияның адам тініне енуіне қалай көмектеседі? Қалай көмектеседі? Яғни біз есімізге түсіруіміз керек, тін, оның яғни тін аралық, яғни жасуша аралық несінде коллаген кездеседі, дұрыс па? Коллаген. Егер есімізге түсіретін болсақ, коллагеннің 33% неден тұрады? Глициннен тұрады.
Енді осы қараңдар 33% глициннен тұрады екен. И мына жерде айтып тұр, иә. Глициннің карбоксил тобында пептид балансының гидролизінің тиімді катализін фермент шығарады дейді, көрдіңдер ма? Яғни глицинді ыдырататын, яғни коллагеназа сияқты оның ферменті болады. Сол фермент не істейді екен? Осы 33% глициннен тұратын осыны ыдыратады. Яғни осыны ыдыратып, ол өздеріне ыңғайлы орын жасап алады. Яғни тін, осындай тін, оны ыдырату арқылы, тіндегі осы глицинді ыдырату арқылы өзіне бір орын жасап алады екен. И мына жерде өздеріне бір ыңғайлы орын жасап алады. Міне осылай адамның тініне енеді. Одан бөлек бұл бактерияларда бізде әртүрлі гиалуронидаза, фосфолипазасы деген сияқты, яғни гиалуронидаза, фосфолипазасы деген сияқты, одан да бөлек ферменттер болады екен. Бірақ негізгі ферменті осы глицинді ыдырататын, яғни коллагеназа ферменті. Осындай фермент кеседі екен. Соның себепті олар тіндерде оңай жайғасады. Келесі. Тирозиназа ферменті тирозиннің гидроксилденуіне қатысады екен. Оның реакциясының өнімі диоксифенилаланин ультракүл сәуленің әсерінен арнайы заттың түзілу жолына түседі екен. Диоксифенилаланин ол бізде яғни дофа деген сөз ғой. Дофаны диоксифенилаланин деп атайды. Яғни ультракүл сәуленің әсерінен арнайы заттың түзілу жолына түседі екен. Енді тирозиннен түзілген затты атаңыз дейді. Тирозиннен түзілген затты ата дейді. Қарайық, бізде давайте. Бұл терде болып жатқан процесс қой. Ол меланоцит деге. Меланоцит. Оның ішінде не бар бізде? Мынандай меланосома болады. Енді қандай осы меланосома, оған бізде не түседі екен? Мына жерде айтып тұр, иә. Ультракүлгін сәуле. Ультракүлгін сәуле түседі. Енді осыдан қандай процесс жүзеге асады? Бізде қараңдар. Алайық, мынандай түсет алайық. Бізде қандар фенилаланин. Бізде фенилаланин бар. Фенилаланиннен қандай тирозин алынады. Қандар тирозин, міне. Тирозин. Ол тирозиннен ары қарай бізден тирозиназа ферменті қатысады дейді. Тирозиназа ферменті, міне жазылып тұр. Тирозиназа ферменттің әсерінен одан бөлек бізге оттегі керек. Одан кейін купрум керек. Одан не бөлінеді екен? Бізде міне дофа. Диоксифенилаланин түсілді. Дофа. Енді дофа одан ары қарай не түседі? Мына жерде цинк қатысады, цинк қатысу. Ультракүлгін сәулесі бар. Не алынады? Меланин түсіледі. Меланин. Арнайы заттың түзілуі, міне. Осылай бізде меланин түседі, теріге міне түс береді. Теріні ультракүлгін сәулесінен осылай қорғайды. И негізгі заттың аты ол бізде меланин болып табылады. Меланин. Келесі. Науқаста асқазан аймағында ауырсыну бар дейді. Темір тапшылығы анемиясы байқалады. Асқазан сөлін талдау кезінде мыналар анықталды дейді. Жалпы қышқылдық 121-лік дейді. Боз тұз қышқыл 91-лік, байланысқан тұз қышқыл 31-лік дейді. Нәтижесінде қанға сынақ 10 дейді. Енді талдаулы туралы қорытынды беріңіз дейді. Мынандай анализдерден не байқай аламыз? Енді қарайық, бізде не байқалады бізде бұл кісінде? Ауырсыну бар дейді. Қараңдар, асқазан аймағында ауырсыну бар. Темір тапшылығы анемиясы бар екен. Енді бізде нелер бар екен? Мынандай анализ көрсеткіштері бар. Енді қарайық, бізде жалпы қышқылдық, қараңдар. Жалпы қышқылдықтың нормасы 40-60 болу керек. Байланысқандікі, байланысқандікі 20-30 болу керек. Ал боз нормада 20-40 болу керек. Қарайық. Жалпы қышқылдық 121-лік дейді. Жоғарыға кеткен. Боз тұз қышқыл 20-40 болу керек, ол то жоғарыға кеткен. Байланысқан қышқыл ол 31-лік дұрыс, нормада. И бензин сынағы 10 екен. Енді қарайық. Мынада қышқыл көп екен, яғни тұз қышқыл жоғары, сондықтан ода қандай ауру болып тұр? Гиперхлоргидрия болып тұр. Гиперхлоргидрия болып тұр, яғни
тұз қышқылын жоғарылау. Ол не істейді? Асқазанның шырышты қабатын зақымдайды. Шырышты қабат зақымдайды. Шырышты қабат зақымдалады. Ол жерден қан кетеді. Қараңдар. Қан кетеді. Енді ғана темір жетіспеушілік анемия дейді. Сондықтан да оған анемия дамыған. Міне анемия. Қан кетіп жатыр. Бензин сынағы оң дейді. Яғни нәжісте қан анықталған ғой. Нәжісте қан анықталған. Міне осындай біз осындай қорытынды бере аламыз. Себебі тұз қышқылының көбейіп кетуіне. Келесі енді циметидин препараты гистаминдік рецепторлардың блокаторы болып табылады екен. Ол асқазан жарасы және 12 ішектің жарасы бар науқастарға қолданылады. Препараттың емдік әсері немен байланысты? Бұл препараттың емдік әсері немен байланысты екен? Қарайық. Давайте мынандай не істейік. Асқазан, асқазанның шырышты қабаттары бар, шырышты қабаттары. Мынада асқазан жарасы 12 ішектің ішінде жаралар бар дейді. Бұл кісіде жара бар екен. Ойық жара. Енді қандай циметидин препарат не үшін тағайындайды екен? Циметидин препарат ол гистаминдік рецепторлардың блокаторы болып табылады. Енді қараңдар, мынаның сыртында асқазанда не кездеседі? Гистаминдік рецептор кездеседі. Гистаминнің негізгі қызметі, негізгі асқазандағы қызметі барады, әсер етеді. Ол тұз қышқылының, ашқордың секрециясын жоғарылатуға жағдай жасайды екен. Қалыпты да, гистамин келеді, өзінің рецепторына байланысады да, тұз қышқылының, яғни секрециясын жоғарылатады. Солай ол шырышты қабатқа әсер етеді екен. Ал жаңағы препарат келді де мына рецепторды блоктап тастайды. Мына жерді жауып тастайды. Ашқор синтезі төмендейді. Мына шырышты қабаттың жазылуына жағдай жасайды екен. Зақымдалуын кішкене төмендетеді. Осылай бізде циметидин препараты осылай әсер етеді. Келесі. Падинорм форте препараты драже түрінде қолжетімді екен. Драже екі қабатты құрылым. Бірінші қабат пепсин дейді, екінші қабатта липаза, трипсин, химатрипсин, амилаза, өт сіңлісі бар дейді. Препараттың екі қабатты құрылымы не үшін қолданылған түсіндіріңіз дейді. Препарат қандай мақсатта қолданылады дейді. Мына жерді қараңдар, назар аударайық. Пепсин қай жердің ферменті? Яғни асқазанның ферменті. Липаза, трипсин, химатрипсин, амилаза дейді, өт сіңлісі дейді. Ол ары қарай, яғни 12 ішектердегі нелер екен, ферменттер екен. Екі қабаттан тұрады, көрдік қой. Енді бұл препараттың құрылымы не үшін қолданылады дейді. Енді қараңдар, организмге түсті ғой жаңағы. Түседі асқазанға. Асқазанға түскеннен кейін бірінші қабат ыдырайды да пепсин алынады. Пепсин уже сол жердің ас қорытуына қатысады екен. Ары қарай олар 12 ішекке өтеді. Уже екінші қабат 12 ішекке өтеді де сол жерде бөлініп липаза, трипсин, химатрипсин деген заттар бөліп сол жердегі ас қорытуға қатысады екен. Міне бұның мақсаты осы да, осы үшін қолданылады екен. Енді негесінде қолданылады? Ол ас қорыту бұзылған жағдайда. Көріп тұрмыз, ас қорыту не үшін бұзылған? Андай ферменттердің жетіспеушілігінен бұзылған, метеоризм кезінде, яғни ненің бұзылысы кезінде, поджелудочный железа, яғни ұйқы безінің бұзылысы кезінде осындай препарат тағайындайды екен. Себебі мынандай ферменттердің жеткіліксіздігі болып жатыр. Келесі. Науқаста емдік мақсатта глутамин қышқылы енгізілді. Осыдан кейін қандағы аваниннің жоғарылауы байқалды дейді. Аваниннің жоғарылауы себебін түсіндіріңіз дейді. Енді қарайық мына жерде. Бізде глутамин, міне глутамин енгеннен кейін ол тіндерде қандай реакцияға түседі? Яғни қандай ферменттің әсерінен? Аванин аминотрансфераза дейді. ALT сендердің. Аванин аминотрансферазадан бізде аванин алынады екен. Яғни осының әсерінен глутамин қышқылы енгізілгеннен кейін ол аваниннің деңгейін жоғарылауына алып келді. Не бар себебі осыда. Келесі. Науқас ет тағамынан кейін іштің ауырлығына, ішекте бұрғылау мен газдың пайда болуына, күйдіргіштің болуына және ауыздан шыққан иіске шағымдарды көрсетілген бұзушылықтардың себебін анықтаңыз дейді. Ауырсыну, сол газдың пайда болуы, ауыз жаман иіс шықты дейді. Осындай шағымдар не үшін пайда болды, соны анықтайық көрейік. Енді қарайық. Дұрыстап оқысақ, науқас ет тағамын жеген, ет тағамы. Ет тағамы неге бай болады? Белокқа бай болады екен. Ет тағамы белокқа бай болады. Енді іштің ауырлығы,
іштің бұрғылауы дейді, газ пайда болу дейді. Енді қараңдар, яғни ет тамақ жегеннен кейін пайда болса, значит ода не болған? Сол белоктың қорытылуы бұзылған ғой. Белоктың ыдырауы, ыдырауы бұзылған дейміз. Енді бұл немен байланысты деп ойлаймыз? Қараңдар, белок ыдырауы төмен болса, значит пепсиннің белсенділігі төмен деген сөз. Ал пепсин белсенділігі төмендеуіне алып келетін жағдай ол не екен? H хлордың, яғни төмендеуі. Бұл кісіде, яғни тұз қышқылының төмен екенін төмен деп ойлаймыз. Енді қарайық. Пепсин төмен, значит бізде белоктың ыдырауы жоқ деген сөз. Белок дұрыс ыдырамайды. Одан бөлек бізде асқазанда H хлор төмен болғандықтан ол бізде бактериоциттік әсер көрсетеді, дұрыс па? Бактериоциттік не көрсетеді? Қасиеті бар. Ол бактериоциттік тоже төмендейді. Ол ішіндегі микроорганизмдердің көбеюіне жағдай жасайды да, ол микроорганизмдер сол іштегі заттарды шірітіп, газ түзеді. Шірітеді. И не түседі? Газ. Газ пайда болуына алып келеді. Осылай бізде газдың пайда болуы, жағымсыз иістің пайда болуы осыдан екен. Одан бөлек қараңдар. Бізде күйдіргіш сезім қайдан пайда болады? Бізде асқазан функциясы бұзылған, яғни бізде қараңдар, темірдің сіңірілуі төмендейді, яғни темір жетіспеушілік пайда болады. Темір жетіспеушілік болған кезде оның не қатысы бар? Күйдіргіш сезімнің болуына не қатысы бар? Білеміз, бізде бұлшықет бар. Бұлшықетті миоглобин, гемоглобин деген белоктар болады. Миоглобин, гемоглобин, гемоглобин болады. Енді бізде феррум осылардың құрамдас бөлігі болғандықтан бұл миоглобин, гемоглобин төмендеуіне алып келеді. Солай бұлшықеттің жұмысы өз тонусы төмендейді. Бұлшықет тонусы төмендейді. Бұлшықет тонусы төмендейді. И бізде мынандай не бар? Жасайық. Мына жерде, міне қараңдар. Мына жер бізде кардиалды сфинкт деп аталады. Кардиалды сфинкт. Осы жердегі бұлшықеттің тонусы төмендейді. Тонусы төмендейді де, асқазандағы зат өңешке қарай шығып кетеді. Солай өңештің ол шышты қабаты неге төзімсіз, мынаның ішіндегі қышқылға төзімсіз де, мына жердегі күйдіру сезімі пайда болады екен. Міне осындай себептердің әсерінен осындай көріністер болады. Келесі, науқаста асқазан сөлінде тұз қышқылының болмауы анықталды. Ахлоргидрия. Мүмкін болатын ас қорыту бұзылыстарын орнатыңыз дейді. Дәл осы не ғой? Дәл осы адам сияқты жағдай болады. Яғни пепсиноген төмендейді, бактериоциттік әсер төмендейді, осылай газ пайда болады. Ас қорыту төмендейді де, дәл осы кісідегі жағдайлар пайда болады ғой, бір сөзбен айтқанда. Бүгінгі талдаған сұрақтарымыз осы. Келесі кездескенше каналға тіркеліп лайк басып отырыңыздар.